газ келген кім қаламайды? Газ болса жақсы болар еді ғой. Бірақ енді білмеймін, осы көктемнен жүреді деп жатыр ғой енді. Жүргізсе жақсы болар еді бәрімізге. Керек қағыз. От шағамыз, тамақ пысырамыз. Қазір баллон сатып алып жатырмыз. Көмір қиын ба? Көмір енді. Көмір тапшылығы болды ма былтыр сіздерде? Былтыр болған, иә. Бұл бізге енді әлі келген жоқ, қазір тартылған да жоқ. Өркениеттің бәрі газ жасап жатыр ғой. Германияда соңғы шахтын жапты жақында. Англия басқалар баяғыда жауып тастаған. Не көмірдің. Енді шамасы келгенде газбен жағу керек қой. Тұрақты жаңағы жылу ұстап тұрады. Өзіміздің Қазақстанда шығып жатқан нәрсені өзіміз пайдалану керек қой. Ауылға газ қашан келеді? Бұл қазір Алматы облысында ең жиі қойылатын сұрақтардың бірі. Облыс орталығына газ тартылуы тұтас өңірді елеңдетіп қойды. Әзірге қай ауылға қашан газ баратыны нақты емес, тіпті 2017 жылы дәл қасына үлкен газ тарату станциясы салынған Шымыр ауылына да құбыр әлі жүргізілмеген. Көгілдір отынды күтіп жүрген бұл ауылған емес. Алматы облысында 740-тан астам елді мекен болса, қазір соның 100-ге жуығы ғана газға қосылыпты. Ал жаңағы шымырлықтар айтқан мына станциядан қазір көгілдір отын тек Талдыран қаласына берілуде. Соңғы жылдары Алматы облысында ірілі ұсақты 14 газ тарату станциясы салыныпты. Ең үлкені Талғар ауданында орналасқан. Ал мына қазір біз тұрған Талдырған автоматты газ тарату станциясы көлемі жағынан екінші орында. Бұл жерден Талдырған қаласына көгілдір отын жіберіледі қазіргі таңда. Келешекте мұнан Ескелді, Көксу секілді аудандарға да көгілдір отын жіберіледі деп жоспарланып отыр. Сала мамандары Ескелді ауданы мен Текелі қаласына газды осы жылдың аяғына қарай бере бастаймыз деп отыр. Демек шымырлықтарда шаттанатын күн алыс емес. Басты бекет пен негізгі құбырлар салынды. Енді аудан орталықтарынан ауыл-ауылға тарату керек. Бұл іс инвесторларға жүктеліп отыр. 20 инвестор біздің тараппен тартып жатыр. Бәрі аудан мына Алматының төңірегінде аудандарда енді осы мына Талдырған өңірінде Ескелді ауданында инвестор істеп жатыр, Текелі қаласында инвестор істеп жатыр, и Көксу ауданында инвестор істеп жатыр. Сонымен қатар Қазтрансгаз өздері инвестор тауып, өздері жасап жатыр. Сол мемлекет екі бағдарлама жаңағы Алматы облысының, біз мына компаниясы Жетісу облысы и және республикалық компания дейік, акционерлік қоғамы Қазтрансгаз сол қосып жатыр. Алматы облысына газ таратумен ұлттық оператор Қазтрансгаз аймақ шұғылдануда. Оған қоса 30 шақты инвестор аудан-ауданда жұмыс істейді. Мемлекет есебінен аймақтарға шағын станциялар салынды. Енді құрылыс компаниялары бекеттен ауылға қарай жүргізілетін құбырды тарта бастамақ. Жоспар бойынша 2018 жылы Жетісудың талай ауылы газбен қамтылуы керек еді. Жұмыс сәл кешеуілдеп тұр. Негізгі қаржы мен күшті станцияларға салдық дейді облыс энергетиктары. Өйткені құбыр қойылумен іс бітпейді. Халыққа көгілдір отын Алматыдан Талдырғанға қарай салынған желден тікелей берілмейді. Табиғи отын алдымен станцияларға жіберіледі, олар абоненттерге таратады. Өйткені қоймадан келетін көгілдір отын міндетті түрде өңделуі керек. Дәулет Ермұхамбет Талдырған газ тарату станциясының қызметкері. Күндіз түні бекетте отырып, табиғи отынның берілуін бақылайды. Қауіпті де, маңызды міндеті жайында сұхбат беруден бас тартты. Бірақ газдың таралу тәртібін тәптіштеп түсіндіріп берді. Айтуынша, станцияда магистраль арқылы келген газ алдымен қоқыстан тазартылады. Халыққа еш кедергісіз жету үшін. Мына жерден істейді. Бізде блок редуцирован мәтін жаңыз, үлкен қысымды деген газды. Сүресті. Сүреміз, да? Тесті деңгейге. Тесті деңгейге сүреміз, да? Арғарай абоненттерге береміз. Маманның айтуынша, бұл құрал газдың екпінімен қысымын реттейді. Магистраль арқылы келген көгілдір отының қысымы өте жоғары болады. Қарапайым құбырлар оны көтер алмайды, жарылып кетеді. Әсіресе жаздың аптап ыстығында газ легін азайтып барып, бағыттап отырады.
Мамандар әсіресе қыс мезгілінде газдың халқа берілуін ерекше бақылау керек дейді. Өйткені қақаған аязда газ құбырларда жол жөнекей қатып қалуы мүмкін. Сондықтан оны халқа бермес бұрын алдымен жылтады екен. Ал бұл процесс қалай жүргізіледі, оны мына бөлбеден көріп шығайық. Газ мне надо пештерде жылтылады, оны сытудың тәсілі де ерекше. Егер біз газды тікелей отпен ұстатын болсақ, ол әрине өрт немесе жарылыс тудырады. Сондықтан оны антифриз деген сұйықтықпен жылтылады. Яғни антифриз мына пештерде алдымен ысытылады, одан кейін ол құбырлар арқылы газды ұстады екен. Табиғи газда иіс жоқ, адам уланғанын аңғармай да қалады. Сондықтан бұл станцияда көгілдір отынға арнайы иіс беретін қоспа қосылады. Үйдегі пеш газ жіберген жағдайда адам оны сезіп шара қолдану үшін керек дейді мамандар. Талдырған қаласына газ келгелі бір жылдан асты. Әзірге апатты жағдай тіркелген жоқ. Тұрғындар тек ара-тұра газдың тоқтайтынын айтады. Қалаға газ келуін келді, бірақ жұрт қосылуға асығар емес. Талдырғанда 19 мыңнан аса жер үй болса, әзірге соның тек 2 мыңдай ғана үйіне көгілдір отын кіргізіпті. Мамандар бір көшенің ең болмағанда 30% газға қосылғанда жақсы болар еді дейді. Газ таратушылардың айтуынша, әрбір үйдің қасына қойылған сары жәшікшелер құрттырмау керек. Өйткені аққан газдан құбыр ішіне конденсат жиналады. Бір көшеде бірнеше үй ғана көгілдір отын кіргізсе, әлгі жиналған су қысым арқылы бірден сол үйлердің газ реттегіш қорабына жетеді. Жәшікшелерден су атқылап газдың берілуін тоқтатқан жағдайлар өткен жылы жиі болған. Ал тұрғындардың көбі табиғи отынға қосылу қымбат деп отыр. Қазтрансгаз аймақ болса, үйге газ кіргізу қонымды бағада дейді. 90-100 мың теңгенің көлемінде. Әрі қарайғы баға орнатылатын пештің сапасына байланысты. Газ қазандықтарының бағасы әртүрлі, 200 мыңнан басталып миллионға барады. Барлық шығындарды санасақ, Қазтрансгаз аймақ үйге көгілдір отынды кіргізу орта есеппен 400 мың қайналады деп отыр. Мұны қымбатсынып арзан компания іздеген кейбір тұрғындар өткен жылы алаяқтарға ұрынып қалды. Бәрін метрге салып-салып тоққанмен метрлеп болғаннан кейін сосын жарайды апа, біз бірнеше күнді орнатып береміз деді. Әйбәт бала, сұп-сұлу жігіт, бап, бүп биязы жігіт, кісі сенбейді дейді немес, қазір адамның аласы ішінде екені білмейміз ғой. Біз бәрін қатырамыз деді, сосын кейіннен бердік қой оны. Әділ апа алаяқ мердігерлерге алданғандардың бірі. Газ тарататын компанияның жалғаны болады деп еш ойламаған. Біреулерден Дәурен атты жігіттің нөмірін алып хабарласады. Арзан бағаға бірнеше күнде газ қосып берем деген ол, әділ апаның ақшасын алып тайып тұрады. Жалған мердігер құбырды жартылай үйге кіргізіп берген, бірақ жауапты мамандар оның сапасыз салынғанын, газ таратуға жарамайтынын айтады. Қазір алаяқ құрықталды, бірақ әділ апа секілді алданғандардың екі шығындалуына тура кеп тұр. Сондықтан билік мұндай қаланы кезіп жүрген пысықайлардан сақ болуды ескертеді. Әр қалада, әр ауылда болсын, жақсыдар да бар, жамандар да болады. Енді ол бес саусақ бір емес дейміз. Соның үшін енді бәрі алаяқ деп айтпайын, көп мердігерді және үйге кіріп жатқандар бәрі басынан аяғына дейін текусой алып, және ақша аяғына дейін қосқанға дейін бірге жүреді. Сол үшін жаңағы үйге кіргізгенде қаланың тұрғындарына айтарым, ең алдымен үйге кіргізерін алдында жаңағы мердігердің несін сұрап, тіпті болмаса мына Жетісу облғаз деген бізге келіп, осындай мердігермен біз шартқа отырғай жатырмыз, осындай мердігер бізге қосып берейін деп жатыр, тек осылай алай деп келсе, біз енді айтамыз. Бірақ бізде ол свободный рынок деп айтайық. Лицензиясы бар, жаңағы құрылыс салатын лицензиясы бар, әр компания оны жасауға құқылы. Міндетті түрде құжаттарын тексерсін. Ол компаниялардың лицензиясы болу керек. Қазіргі таңда біздің жаңағы цифрлық Қазақстан дейміз, интернет арқылы оны тексеруге болады. Ол жаңағы license кезет деген, например, не бар. Сол жерде сол компанияның бинін терсеңіз, компания туралы бүкіл құжаттарын шығуға болады. Ең бірінші жаңағы ондай компаниялар мен абоненттер жаңағы договор арқылы, келісім шарт арқылы жаңағы үйге газ жүргізуге келісім шарт нетеді. Сол келісім шартта жаңағы реквизиті дейміз, реквизиті де бин болады. Сол реквизиттің бәрін тексерсін.
Газ таратушы ұлттық оператор тұрғындарға үйге келіп, газ кіргізіп берем дегендерден абай болыңыздар дейді. Өйткені көгілдір отын ойыншық емес, барлық талаптар сақталмаса апат болады. Жеті рет өлшеп, бір рет кесетіңіз. Бірақ мұны көп жекеменшік компаниялар елеп ескеріп жатқан жоқ. Үнемдеп арзан-құрзан құбырлар орнатып жатқандар аз емес. Бір қызығы, мұны тежеп тексеріп жатқанда ешкім жоқ дейді Қазтрансгаз аймақ мамандары. Газотехникалық инспекция керек жаңағы облыс бойынша ол жоқ. Қазақстанда біз естіміз бойынша үш ауданда бар. Ол газотехникалық инспекция ол жаңағы газ, абонент газға қосылмай тұрып тексереді. Құзырлы орган ол тексереді. Бізде ондай орган жоқ. Сол себептен ол орган керек. Біз жаңағы ол при акимате, областық акиматта болу керек. Бірдеме болса ғана содан кейін барып бәрі тексеріп бастайды. А ол газотехникалық инспекция алдын ала тексереді бәрі. Сақтансаң сақтаймын дейді. Сондықтан газ орнату ісіне ерекше мән берген жөн. Тағы бір ескеретін жайт. Үйге табиғи отынды кіргізгеннен кейінде ережені қатаң сақтау керек. Өйткені отынды қолданудың қарапайым қағидасы сақталмағандықтан өткен жылы елде 30-ға жуық жарылыс оқиғасы болған. На вытяжка дегеніміз ол вентканал потолокқа жақын болу керек. 5-10 сантиметр. Диаметрі 100. Біздің требуан бойынша жоғарғарта шығып кетеді осы арқылы, бұдан жабуға болмайды. Бұл қысы жазы ашып тұру керек. Көп адамдар жауып қойады? Көбісі жауып қойады да, соны ана мөрт болып жатқан бәрі осының кесірінен. Бәрі жауып тастайды, қыста суық дейді да, тряпка тығып тастайды ішінен. Қазір мына Шымкент қаласында болып жатқан оқиғалар полностью мына дымоходтан үшін. Дымоход, мыналардың населенийдің дымоходтары безопасны. Қазір мамандар апаттың алдын алу үшін дабыл қаққыштарды орнату қажет дейді. Және газ шығып құрал дыбыс шығарған сәтте өздігімен ешқандай шара қолданбай, маманды шақыру керектігін ескертеді. Сейчас вот подводим. Все, он перекрыл электромагнитный клапан. Здесь все, отключился уже, не работает. Екі датчик требуем. На CH4 и на CO. Сонда газ жоғары егерде өтешке болған жағдайда жоғары көтерледі, сол кезде мынау унюхивает, сигнал подает на электромагнитный клапанға береді сигналды. Осын жауып тастайды сразу, мүлдем сразу моментом. Газ шығып бастаған кезде? Газ егерде бір жерден шығып жатқан жағдай болса, мысалы газ плита шай қайнап, өшіп қалған жағдайда, арғырты газ пропускать істеді, а никого нет, он будет пропускать. Сол моментте бұл газ сразу жоғары көтеріледі. У них вот и подает сигнал, перекрывает клапан. Табиғи газ адамның жайлы өмір сүруіне өте қажет. Бірақ сонымен қатар тигізер зияны бар екенін естен шығармаңыз. Ең бастысы қолдану ережесін сақтау. Ол қыста апатты оқиғалар өткен жылы болған жоқ. Бірақ тексеріс кезінде тұрғындардың көп ескертпені ескермейтіні анықталған. 15 минуттен кейін уже уланып бастайтына гемоглобин легкий повышается, перекрывает верхнюю гортань. И уже уланып бастайды. На мысалы газдан улану өз білмейді. И он получается на қан несіне бар қысым келеді да, уже қан айланбай қалады да. Гемоглобин понижается. Адам өліп кетуге дейін. Өліп кетуге дейін барады. Алматының газ игілігін көргеніне 50 жылдай болды. Талдырғанға енді жетті. Кеште болса келген көгілдір отынды орнатуда әлі тәжірибенің жоқтығы байқалғандай. Өткен жылы қалада газға қатысты бірнеше келеңсіздіктер болды. Дей тұрғанмен табиғи отынның пайдасын көріп, дән риза болып отырғандар да бар. Қол қадбіне босады, отын жармаймыз, күл шығармаймыз, бір температура ұстап тұрады. Есенеген бір жақсы инвалид балам бар еді, соған рахат болды. Кешке дейін үйде отырады ғой, соған бір жақсы болып керемет. Әйтпесе олай қартайып тұрған жоқ, қыз отты жаба болар еді. Бірақ негізі газ деген рахат екен. Алматыда бауырларым қосқанда қызығушы едім, е сол өзімізге деген мінекей рахат екен. Жәудет Қадыров үйге газ қосқан тиімді деп отыр. Жылумен қоса ыстық су келді. Әрі бұрынғыдай балон арқалап жүрмейсің. Шығында көп шықпайды. Айына шамамен 10-15 мың теңге төлеймін дейді. Ең бастысы көмір алу үшін сағаттап ұзын сонар кезекте тұрмайсың.
Қаротының тапшылығы жыл сайынғы жыр болғалы қашан. Көмірді жағу бұлай тұрсын, оны сатып алудың өзі қиямет қайым боп тұр. Өткен жылы қатты отын ала алмай мезі болған кәсіпкер Роза Мұстафина биыл дүкеніне газ тартқызуды қолға алыпты. Көмірдің машақаты көп, әмбе көмір бір жолы жақсы көмір келеді, бір жолы жаман көмір келеді. Оны күнделікті жағу, оның күнделікті күлін шығару, оны сыртқа шығару керек бүткілінесін, қоқысын. Соның бәрі әрине өте қиын. Көмірдің де бағасы қымбат, сондықтан газ кіргізіп жатырмыз. Енді газды өз қаражатымызбен кіргізіп жатырмыз. Біраз қаражат кетті, бірақ та енді бұл таза газымыз енді. Өзімізге де енді күндіз түні жағылады деп соған сенеміз. Өйткені көмірдің бағасы өте қымбат. Бір жылда 45-50 тонна өзде үлкен ақшаға шығынға шығып тұр. Енді газ бір рет шығын шығарған мен, арғара енді газ бізге жеңіл болады деп есептейміз. Сондықтан енді осы облысымызға, қаламызға газдың келгеніне ризамыз. Облыс орталығының өзінде қымбат болып тұрған көмірдің бағасы аудан-ауданда тіпті шарықтап тұр. Әсіресе темір жолы жоқ аймақтарда. Сондықтан ауылдағы ағайынның газды асыға күтіп отырған жайы бар. Мамандар Талдырғанға газ толықтай тартылды. Енді ауыл аймаққа кірсеміз деп отыр. Биылғы жылдың тізімінде Ескелді, Кербұлақ, Балқаш, Қаратал аудандары тұр. Балқаш ауданына түгел жететін, ауылдарына түгел жететін дистанциясы. Қаратал ауданына, жаңеге тағы да агрессив төбе салынды, Қаратал ауданына жетеді, екі ауыл, жаңе Көксу ауданына. Сонымен қатар жаңеге Сарызөкке дистанциясы салынды, Сарызөкке, жаңа мына жақ шетіне Сарызөкке жететін дистанция салынып болды. Жаңе Балқаш пен Сарызөк биыл қабылданға алынды. Енді олар тарайды газ ол жаққа. Енді тарайды. Бұл аталған аудандардың орталықтарына газ жетіп тұр. Енді әрі қарай ауыл-ауылға тарайтын құбырларды салу керек. Кербұлақ пен Көксудың тұрғындары Алматы мен Талдырған арасындағы магистраль арқылы жол жөнекей газ бізге өткен жылы неге қосылмады деген сауалды жиі қояды. Құбыр Алматы Талдырған болғаннан кейін ол басынан аяғына дейін бітті ба? Біткеннен кейін жаңа газды мына құбырыншын толтырғаннан кейін қалған ауылды мекендерге содан кейін бастап қоса бастады. Себебі мынараға мынаған қосам деп мынаны өтіп қойса, мынаны қайтадан жаңағы газ ол оңай жұмыс емес. Мынадан мынаған қосып жаңағы огневой работа деген өте күрделі жұмыс. Ол әрқашан каждый раз бөліп отырса, ол бұл 10-15 жылда салынады. Қысқасын айтқанда облыс орталығындағы ірі стансаны салып бітпей, ұсақ бекеттерді орнатып жүрсек, Талдырғанға газдың келуі кешеуілдейді. Бастысы бұйырса, биыл жоғарыда аталған аудандардың бәріне газ беріледі, бірақ барлық ауылға бірдей емес. Халық саны көп, мысалы 100 километр жерге бір 20 үй болса, оған газ апарған өзіңіз ойлаңыз, қанша тұрба, тиімді емес. Ол газдың бағасы аспанға шығады, не мемлекетке зиян келеді. Сол жерлерге ойлап отырмыз, жаңағы жиженный газ апарып қойса. Дерекке сүйенсек, қазір облыстың 28% газбен қамтылыпты. Алматы маңындағы Қарасай, Жамбыл, Іле, Талғар аудандарында көгілдір отын тартылған ауылдар көп. Енді әуелде айтқан Кербұлақ, Қаратал, Балқаш, Ескелді, Панфилов аудандарының бірқатар елді мекендеріне жеткізіледі. Энергетиктерінің сөзіне сенсек, 2020 жылға дейін. Ал шығыстағы Ақсу, Сарқан, Алакөл аудандарына тағы 4-5 жыл күтуге тура келеді. 20-21 жылдарда енді планда бар, 20-21-де бастала бастайды деп. Енді ол 364 шақырым алыс, конечно. Но бірақ та енді және мердігердеріме жақсы, осы жерде істеп жүрген мердігердерім бәрінде тәжірибе мол, сол бөліп-бөліп істесе оны бітіретін жасайды деп ойлаймыз. Аталған аудандарды газдандырудың әлі жобасы да жасалмапты. Құбыр тарту 2022 жылы басталады деген жоспар бар. Сондай ақ Шалғайдағы Кеген мен Нарынқол аудандарына да газ кешеуілдеп келетін сыңайлы. Кеген мен Райымбекке техника обоснование. Бола ма тартуға, болмай ма, но любом случае тартылады. Бірақ та жаңағы бізде 741 ауданның 473-ші перспективный газ мына табиғи газ келеді десе, енді Шалғай жатқан аудан аз халқы бар, несі бар аудандарға жаңа
жиженный газ. Сондай кубур нетеп, акиматтың сондай бір жоспар бар. Көрінген таудың алыстығы жоқ. Бұйырса, кеште болса, бұл аудандарға да газ жетіп қалар. Қалай болғанда да, Қазақстан үкіметі 2030 жылға дейін мемлекет толықтай газдануы керек деп бағдарлама жасап отыр. Ертеме, кешпе, ел қара көмірден бас тартып табиғи отынға көшуі керек. Көмірден шығатын көк түтін экологияны тоздырып жатқанын әлемдік ұйымдар әлдеқашан айтып бастады. Түтінмен тыныстаған адамның қатерлі ісік ауруларына шалдығатынын ғылымда дәлелдеп отыр. Бізде обырдың үдеп бара жатқанына көп себептің бірі осы экологияның жағдайы. Еуропаның бірқатар елдері көмірден түбегейлі бас тартты, ал Қазақстан әзірге мұндай қадамға бара алмай отыр. Дей тұрғанмен кезінде тұралап қалған газдандыру мәселесі қайта қолға алынды. Көмірді қажетсінбейтін күнде келет деп сенейік. Ал биылғы жылдың жағымды жаңалығы, облыста газдың бағасы арзандады. Бұрын текше метріне 34 теңге, 99 тиын төлесе енді 29 теңге береді. Бұл басқа облыстармен салыстырғанда арзан тариф. Тағы бір айта кетері, бұдан бұлай газға қосылам деген зейнеткерлер, мүгедектер, жағдай нашар отбасылар мен мемлекеттік қызметкерлерге жеңілдік жасалады. Орнату құнын бір жыл бойы бөліп төлеуіне болады. We'll be right back.